Елбасы Жас Отан жастар қанатының 5-ші съезіне қатысты. Тұңғыш президент Жас Отанның 20 жылдық мерейтойымен және келе жатқан тәуелсіздік күні мерекесімен құттықтады. Сонымен қатар елбасы жастарға өсиет айтты. Әлем ғылыми-техникалық жетістіктердің екпінімен жедел өзгеріп жатыр. Бәсекелестің бәсі қызған шақта жас буынның белсенділігі аса қажет. Өйткені жастар ел ертеңі қоғамның қозғаушы күші де осы буын. Статистика бойынша біздің елімізде әрбір үшінші тұрғын 35 жастағы жастар болып саналады. Жастарымыздың көбі тәуелсіздік жылдарында туды. Қандай жағдайда біз тәуелсіздікті бастадық? Ел болу үшін, мемлекет деп саналу үшін, ол елдің шегеленген шегерасы болу керек. Бізде болған жоқ еш уақытта тарихта. Сол шегерамызды бекітіп, төңірегіміздің барлығына тату көршілік орнаттық. Бұл бүгінгіге болашаққа арналған үлкен шешім, болашағымыз, ұрпақтарымыз тыныш өмір сүрсін деп істеген жұмыс, ол оңайшылық болған жоқ. Егер де бірақ сөзбен айтсам, әр километрді есептеп жазу үшін қанша күш жұмсадық. Ойлар озық, рухы еркін жастар еліміздің әр өңірінен сөз сөйлеп ойларын жеткізді. Биыл Мақтаарал ауданында болған апат кезінде түркістандық жастар бірліктің бірегей үлгісін көрсетіп, апаттың алғашқы күндерінен ақ біргеміз Мақтаарал еріктілер штабын құрып, күн түн демей ел басына түскен қиындықты бірге жеңуге аянбай еңбек етті. Мызғымас ел бірлігіне, қоғам тұтастығына куә болдық. 500-ден астам волонтерлардың басы қосылған штабқа жетекшілік жасау мен үшін үлкен өмірлік тәжірибе болды. Жастардың бір тобы табиғи апатта жанқиярлық танытса, тағы бірі пандемия кезінде алғышептен табылды. Когда наша страна столкнулась с угрозой коронавируса, вирустың өршіген кезінде мен достарым мен волонтерлардың жедел штабында жұмыс істеп, қызыл аймаққа көмек көрсеттік. Қолымыздан келгенше науқастарға ем-дом жасадық. Түсінгенім, біз бірге болғанда ғана қиындықты жеңеміз. Елбасы қайырымдылық шараларына және волонтерлік қызметке белсене атсалысқан жастар қанатының мүшелеріне ризашылығын білдірді. Біз әрдайым туған жердің зор келешегі үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға тиіспіз. Әсіресе жастардың әлеуетін тиімді пайдалану, олардың күш жігерін еліміздің өркендеуіне бағыттаудың маңызы өте зор. Осы орайда мен жастар қанатына жастар отанға бағдарламасын әзірлеуді тапсырдым. Бағдарламада жастар қауымын толғандыратын өзекті мәселелердің бәрі қамтылған. Соған ат салсыңдар, аяғына дейін орындауына қадағалаңдар. Өркениет көшінен қалмау үшін мемлекет тарапынан жастарға қашанда қолдау керек. Осы мақсатта тәуелсіздік жылдары елімізде нақты әрі тиімді әлеуметтік лифттер құрылды. Программа болашақ. Менің бастамаммен ел үшін ең күрделі кезеңде іске қосылған болашақ бағдарламасымен 15 мыңға жуық жас қазақстандық білім алды. 5 жыл бұрын Назарбаев университеті студенттерінің алғашқы легі түлеп ұшты. Осы жылдардың ішінде оқу орнында 5 мыңға жуық маман даярланды. Мемлекет іске қосқан әлеуметтік лифттердің арқасында мыңдаған жас қазақстандық табысқа жетті. Елді дамыту бағыты мен тәуелсіздікті нығайту ісінде жастардың белсенділігі аса маңызды. Ел ертеңі мен ұлт тағдыры өздеріңе тікелей байланысты. Қазіргі жастар жаңа дәуірдің рухы мен талаптарына сай болған абзал. Ұрпақ бәсекеге қабілетті. Үш тілді еркін меңгеру керек. Жоғары білімді маман болуы шарт. Сондай азаматты тәрбиелеу біздің міндетіміз. Жаңа буын өзгерістерден қорықпай, ауқымды әрі серпінді жобаларды ұсынуы қажет. Осы айтылғандардың бәрі менің сендерге өсиетім деп саналады. Асима Нұрбайқызы, Бауыржан Бүрлібаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.